Жүнісбеков бір ай бұрын жұмыспен қамту орталығының қызметіне жүгінген. Көп ұзамай орталық ұсынған инженер мамандығы бойынша елордадағы банк бөлімшелерінің біріне жұмысқа орналасты. Қазір жалақысы тұрақты. Жұмысқа бастағаныма көп болған жоқ. Осында келіп орналастым банкте қызметкерім. Бар болғаны бір апта қызметтемін. Мұнда әріптестер өте жақсы. Былтыр Ерлан секілді жұмыспен қамту орталығына 14632 адам тіркелді. Нәтижесінде 3570-і жұмысқа орналасып, 613 түлек жастар тәжірибесі бойынша жолдам алған. 163 жұмыссыз әлеуметтік жұмыс орындарына, 1303 адам қоғамдық жұмыстарға тартылып, 382 азамат кәсіптік оқуға түскен. Ал биыл жыл басынан бері халықты жұмыспен қамту орталығы 2500-ға жуық азаматты еңбекпен қамтыды. Астана қаласының жұмыспен қамту орталығына 7000-нан астам азаматтар келіп, жұмыссыз деп, жұмыссыз ретінде тіркелді. Сонымен қатар жұмыс берушілерден 30000-нан астам бос жұмыс орындары бар деп жұмыс берушілерден мәлімет түсті. Сұранысқа ие мамандықтар ол енді құрылыс саласында, білім саласында, денсаулық сақтау саласында мамандар қалаға өте қажет. Сирек кездесетін мамандықтар бойынша биотехнологтар сұранысқа ие емес. Сонымен қатар Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің еңбек.кз сайтында бос жұмыс орындарының тізімі үнемі жарияланып отырады. Айта кетейік, биыл Нұр-Сұлтан қаласында ұйымдастырылатын бос орындар жәрмеңкесінде 80-ге жуық жұмыс беруші вакансия ұсынады.